Жатай ауданында да медиация күні атап өтілді. Осыған орай аудандық сот залында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Еркін форматты жүздесуде аудандық сот төрағасы Мирлан Құсайынов өткізді. Шараға аудан прокурорының, аудандық полиция бөлімінің орынбасарлары, билер кеңесінің мүшесі, кәсіби емес медиаторлар қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жалпы медиация сотқа дейінгі жүктемені азайту, тараптардың дауды өзара келісіп шешетін шара. Осы арқылы олардың арасындағы туысқандық, достық, сыйластық қарым-қатынастар сақталады. Әрине, бұл ретте ортақ шешімге келуге медиатор маман көмектеседі. Жалпы енді медиация дегеніміз осы сотқа дейінгі жүктемені, сотқа істердің жүктемені азайту. Сол себепті мынаға медиациямен шешілген даулардың бір жақсылығы бұл тараптардың арасындағы туысқандық, достық, сыйластық қарым-қатынас сақталады. Сотқа беру бұл енді әрине көптеген шығынды, сондай көптеген уақытты қажет етеді. Кейбір істер 9 ай, 1 жылға дейін де қаралып жатады. Сондықтан да әнетіне татуласумен, осы медиациямен істі аяқтаған бәріне де абзал. Алдағы уақытта да сол аудандық медиаторлармен бірге бірлесіп жұмыс жасай беруге сенімдемін. Мерекелеріңіз құтты болсын медиаторлар, еңбектеріңізге табыс. Отбасыларыңызға амандық, барлығымызды осы еліміздің абыройы болашағы үшін қызмет жасап жатырмыз, сол қызметті бірлесіп алға қарай жасай берейік. Қатысушылар медиация тақырыбында біраз ойларын айтып, ұсыныстарын ортаға салды. Мәселен, дау жанжал кезінде ауданда сотқа дейінгі медиация қызметі бар екенінен көпшілік бейхабар. Сондықтан да медиация қызметі туралы жұртшылық арасында кеңінен айту маңызды. Айта кетейік, биыл ауданда медиация жолымен 7 іс шешімін тапқан. Жалпы Исатай ауданында медиация жұмысы қарқынды дамып келе жатыр деп айта алмаймыз. Дегенмен соңғы уақытта медиация жұмысы белгілі бір жолға қойылып келеді. Бұның себебі жалпы медиацияның халыққа, халықтың өміріне қажеттілігі туындап отыр. Қарапайым адамдардың арасындағы даулы мәселелердің шешілуінде сотқа беріліп, одан судьяның алдына барған мәселені шешуде адвокат жалдап, сот шығындарын төлеп, тағы басқа материалдық шығындарға сұрап, бірнеше күн уақыттарын босқа жіберіп, оның өзінде көңілі толмайтын шешімдерге душар болып жатады. Сондықтан материалдық, психологиялық шығындарға ұшыраған адамдар сот шешімдеріне риза болмай, кейде сосын апелляция беріп қайтадан соттасады. Бұл кезінде таныс біліс болған адамдардың, тіпті кейде ағайын жақын жекжат адамдардың арасындағы татулықтың жойылуына әкеліп соғады. Бұндай жағдайдың болмағаны дұрыс. Оны болдырмайтын бірден бір жағдай бұл медиация. Медиация даулы мәселені ұзаққа созбайды. Оның басты мүмкіндігі екі жақтың да пікірін тыңдай отырып, жалпы сол адамдардың көңіл күйін, жалпы сол мәселеге деген көзқарастарын шешілу мүмкіндіктері қандай екендіктерін зерттей отырып, соның нәтижесінде екі жаққа да тиімді шешімнің қабылдануына жағдай жасайды. Жиын соңында аудандық сот төрағасы Мирлан Құсайынов медиаторларды кәсіби мерекемен құттықтап, тынымсыз еңбектеріне табыс тілеп, алғыс хаттар табыстады. Нұрсұлтан Нұрсейдер, Жан Шеруенов, Исатай ауданынан.